Өңір жаңалықтарына ойыссақ, облыстық мәслихат депутаттары 5 миллиард теңгені қайта бөлді. Экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы Гүлқасима Сүйінтаеваның айтуынша, қаржы, спорт, денсаулық және білім саласындағы құрылыс пен тұрғын үйлерді газ сумен жабдықтауға бағытталмақ. Мәселен, мектеп, тұрғын үй, спорт, мәдениет нысандарының құрылысына, газдандыруға, коммуникацияға 2 миллиард теңге қарастырылды. Оның ішінде білімге 121, денсаулыққа 588, әлеуметтік салаға 416 миллион теңге бөлінді. Отырыста сонымен бірге облыстағы жасыл желекті күтіп ұстау және қорғау абаттандыру қағидалары, жолаушыларда әлеуметтік маңызы бар тұрақты тасымалдау тарифтері қаралды.